Ассаламу алейкум, әлеумет, эфирде жаңалықтар. Студияда мен Әлібек Шынтемір, және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Алдымен аңдатпа. Алматы облысында 34 жастағы еркек өз бөтелкелесін пышақтап өлтірді. Жанжал неден шыққан? Таразда алаяқтық жолмен тұрғындардан 50 миллион теңге жымқырған 46 жастағы азаматша қолға түсті. Осыған ұқсас 11 қылмыс жасаған күдікті осыған дейін қалай жасырынып келген? Жамбылдағы жойқын желдің шығынын әкімдік есептеп бітті. Нысандар қашан қалпына келмек? Алматы облысында 34 жастағы еркек өз бөтелкелесін пышақтап өлтірді. Оқиға орнына бірден жедел тергеу тобы жіберіліп, тексеру барысында марқұмның төбелес кезінде жарақат алғаны белгілі болды. Жергілікті полицияның мәліметінше күдікті ішімдікке сылқия тойып, танысын жиналмалы пышақпен екі рет ұрып сұлатқан. Ал куәгерлердің айтуынша, жаға жыртысқандар Іле ауданына қарасты Өтеген Батыр кентіне қонаққа келген. Ішімдікке тойғаннан кейін жанжалдасып, соңы қанды төбелеске ұласқан. Күдікті қолға түсіп, тергеу амалдары басталды. Талғар аудандық жаңа полиция бөлімінің, криминалдық полиция бөлімінің жедел уәкілдерімен іс-шара жүргізу барысында ДЕС-ті азамат анықталып, қазіргі уақытта Талғар аудандық полиция бөлімінің уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Таразда алаяқтық жолмен тұрғындардан жалпы соммасы 50 миллион теңге жымқырған 46 жастағы азаматша қолға түсті. Жергілікті тәртіп сақшылары тексеру барысында күдіктінің 11 қылмыс жасағанын анықтады. Өзін әкімдік қызметкер ретінде таныстырып, пәтер алып беруге қол ұшын созамын деп сенімге кірген әйел соңғы рет маусым айында 57 жастағы азаматтың 2 миллионға жуық қаражатын қолды қылған. Полицияның мәліметінше ұсталған күдікті өз кінәсін толық мойындады. Қазір сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Аталған қылмысты жасаған үшін Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексіне мүлікті тәркілеумен 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімде бас бостандығын шектеу не сол мерзімге бас бостандығынан айыру түрінде жаза көзделген. Түркістан облысының Бірған ауданында 230 азамат айыппұл төлемей жалтарып жүрген. Жетісай ауданында борышкер арнайы профилактикалық іс-шарасы өтіп, полицейлер рейд жүргізді. Айыппұлды ерікті және мәжбүрлеп өндіру бойынша ұйымдастырылған тексеріс кезінде 12 азамат анықталып, әкімшілік хаттама толтырылған. Олардың автокөліктері айып тұрағына қойылды. Осы ретте облыстың тәртіп сақшылары тұрғындарды айыппұл төлемін хаттама рәсімделген күннен бастап 7 немесе 30 күн аралығында өтеуге шақырды. Шара барысында 1 миллион 595 806 теңге салынып, 1 миллион 65 644 теңге өндірілді. Жеке сот орындаушыларға 520 қаулылар жолданып, жалпы 5 миллион 742 502 теңгені құрайды. Борышкер шарасы барысында арнайы айып тұраққа 17 автокөлік орналастырды. Жамбылдағы жойқын желдің шығынын әкімдік енді есептеп бітті. Дауыл облыс бюджетіне 364 миллион теңге шығын келтірген. Аталған қаржыға енді қираған 121 нысан жөнделмек. Бұл тек мемлекет есебінен жөнделетін нысандардың саны. Тағы демеушілер есебінен 1000-нан аса нысан қалпына келтірілетін болады. Бұдан шығынның көлемі бірнеше еселенгенін байқауға болады. Жомарт жандардың айтуынша, аймақ әкімдігі аз бөлінген нысандарды ғана кәсіпкерлерге бөліп берген. Тараздағы желден жалпы саны 1206 нысан бүлінді десек, оның басым бөлігі облыс орталығында орналасқан. Салдарынан қалада 14 мыңға жуық абонент жарықсыз қалып, бірнеше ауданда жеке тұрғын үйлер қабырғасымен қоса құлап қалған болатын. Қазір аймақта қалпына келтіру жұмыстарына 4000-нан астам адам жұмылдырылған және жүздеген техника бар. Ветеринария саласында кемшіліктер өте көп. Ол туралы ауыл шаруашылығы министр Ербол Қарашөкеев айтты. Оның сөзінше ауылды жерлерде ветеринарлық қызмет көрсету тиісті деңгейде дамымауда. Бұл салаға цифрландыру әлі жетпеген. Мамандар қағазбасты жұмыстан арылмаған. Мал дәрігерлердің жалақысы өте төменгі деңгейде. Бұдан бөлік министр ауыл шаруашылығы саласында әлі де технологиялық жағынан дамымай, өндірісте экстенсивтік әдістер басым болып отыр дейді. Атап айтсам, өсімдік шаруашылығы әр тараптандыру аяғына жеткізу қажет етеді. Онда қолданыста артта қалған агротехнологиялар әлі де болса басым ауыспалы егіс қағидалары дұрыс сақталмайды. Топырақ құнарлығы төмендеуде. Осының бәрі жер процестерін бақылаудың жетік тетіктерінің әлі де болса да жоқтығынан болып отыр.
Сонымен қатар селекцияның ескірген әдістеріне негізделген тұқым шаруашылығын жүйесі де уақыт талаптарына сай емес. Және соның салдарынан тұқымдар бойынша импортқа тәуелді болу қаупі бар. Ал сенат депутаты Мұхтар Жұмағазиевтің сөзінше, мемлекеттік үш аграрлық жоғарғы оқу орындарын бұйыл ветеринария мамандығы бойынша оқып шыққандардың 35% ғана жұмысқа орналасқан. Бүгінгі күні ауыл шаруашылық министрлігінің ақпараты бойынша тек қана ветеринариялық бақылау және қадағалау комитетінің аумақты инспекцияларында вакантық орындардың саны 309. Ал ауыл шаруашылық тауар өндірушілер бойынша министрлікте ақпарат мүлдем жоқ деуге болады. Осылайша агроөнеркәсіп кешен саласында білікті кадрлардың тапшылығы өзекті болып қалуда. Бүгін Түрксіб ауданының санитар мамандары сауда орталықтарындағы азық-түліктің сапасын тексерді. Ұлттық сараптама орталығымен бірлесе жасалған жұмыстың басты мақсаты тұтынушылардың тауарды сатып алу кезінде құқықтық сауаттылығын арттырып, дұрыс және қауіпсіз тамақтануды дәріптеу. Науқан аясында зертхана қызметкерлері жеміс-жидектер мен көкөністердің ұнның құрамында қоспалардың бар жоғын анықтады. Одан бөлек қазір жастар арасында өте танымал жылдам тамақтану орындарындағы ет өнімдерінің дұрыс піскені тексерілді. Оның өнімдерін біз фортификацияға тексереміз. Минералдар арасында бар ма, қоспасы жоқ па, сол бойынша біз экспресс әдіс бойынша тексеріс жүргіземіз. Және егер де көп мөлшерде болса, сол жерден олардың тасымалдаушы адамдарымен кездесіп, сол кісілер арқылы жаңағы хат жазып, қай жерден өндірілді, сол өндірушілерменен бірге санитарлық ағарту ғана жұмысын жүргізе аламыз. Жергілікті санитар мамандардың айтуынша, осындай шаралардың арқасында азық-түлік сататын шағын және орта кәсіп иелері арасында заң бұзғандар азайыпты. Ал жергілікті тұрғындарға сапалы тағамды тұтынуға мүмкіндік береді дейді. Бұндай сараптама жиі-жиі болған дұрыс, себебі мысалы не жеп жатқанын білмейсің. Ол заранее алдын ала жаңағы тексеріп талқылы болса өте керемет. Бүгін Алматы облысына қарасты Жамбыл ауылының төрінде ақынның 175 жылдығы қорытындыланды. Мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев пен елдің мәдениет министрі Ақтоты Райымқұлова бастаған топ өкілдері ақын ескерткішіне гүл қойып тағзым етті. Ауылға арнайы келгендердің қатарында көршілес Қырғыз Республикасының делегациясы да бар. Жамбыл Жабаевтың мұражайымен танысқан қонақтар ақын мұрасы екі елге де ортақ құндылық екенін айтты. Алып ақынымыз Жамбыл атамыздың 175 жылдық мерейтойы ерекше көңілмен өткізіліп жатты. Бүкіл жыл сайын 500-ден астам біздің елімізде ғылыми, білім, мәдени, әлеуметтік, ағартушылық әр түрлі салада көптеген шаралар өткізілді. Сүйінбайдың еліне бас қосыпты, қазақтың марғасқа мен айта алмады. Одан бөлек ел ағалары тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында 30 жас буын өкілімен кездесті. Түрлі саладағы айтулы жетістікке жетіп жүрген азаматтарды мемлекеттік хатшы президент жанынан құрылған креативті даму қорына жоба ұсынуға шақырды. Өз кезегінде жырдан шашу шашып, күй төгіп ән айтқан жастар жауапты тұлғаларға бірқатар ұсыныстарын да жеткізді. Жалпы жас қаламгерлердің насихаттау жөнінде ұлттық арнадан және де Азия дауыс сияқты әншілерімізді әлемге танытатын жобалардың жүзеге асырылуына сондай ұсыныстар айтылды. Соны мемлекет тарапынан қолдау көрсетуге бүгінгі ел ағалары уәде берді. Бүгін Әуезов ауданында ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай және 90 оқиғасының 35 жылдығына арналған мұзда жанған алау атты әдеби поэзиялық кеш өтті. Шараға азаттық жолында жан беріскен 90 қаһармандары қатысты. Алматы гуманитарлық экономикалық университетінің белсенді студенттері 90 оқиғасының құрбаны, халық қаһарманы Қайрат Рысқұлбеков туралы ерекше қойылым көрсетті. Университетіміз жастарды, әсіресе мына сол кездегі 90 көтерілісіне қатысқан батырларымызды марапаттау, солармен кездесу өткізген нәтижесінде біздер мұзда жанған алау деп аталатын поэзиялық кеш ұйымдастырып жатырмыз. Тарыңызға тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, әр уақытта, әр істе де сәттілік бола берсін деп тілегім келеді. Ұрпаққа үлгі болып, одан арман кеңірек осы 90-ны насихаттауға, әлемге танытуға үлес қосады деген ойдамыз. Тәуелсіздік жасай берсін.
Бүгін Түрксіп ауданында тәуелсіздіктің 30 жылығын арылған «Олы дала өндері» атты концерт өтті. Жергілікті ардагерлер қоры мүшелері ұйымдастырған мерекелік шарада зенет жасындағы қариялар ән айтып, би билеп өз өнерлерін көрсетті. Жалпы қор осыдан 2 жыл бұрын Алматы қаласы әкімдігінің қолдауымен құрылған еді. Қазір ансамбль құрамында 20-ға жуық ата-әже бар. Бүгін дәл осы игі бастамаға мұрындық болып, алғашқы концертін берген қор жетекшісі Ботагөз Жүнісованы аудан әкімдігі құттықтады. Я разбудил этих бабушек. Мен ата-әжелерімізге жаңа тыныс сыйлағаныма қуаныштымын. Қазір ансамбль құрамындағы қарияларымыздың мақсаты бар. Түрлі ұлт өкілдері бір қорда тату тәттіміз, өздерінің өнерлерін көрермендерге паш етіп жатыр. Алматыға тарихи тұлға күйші Оразбек Сәрсенұлы жанына серік еткен күмбірлеген қара домбырасының түп нұсқасы әкелінді. Ел мәдениетінің дамуына үлес қосып жүрген майталмандар құнды жәдігердің қабылдау рәсімін өткізіп, Алатау креатив хаб орталығына тапсырды. Сондай-ақ басқосуда күйшінің өмірінен сыр шертіп, жас буын санасына ұлағатты ой қалдырды. Сон үшінде Оразбек Сәрсенұлының домбырасы да өзінің орын тауып, халықтың игілігіне жарайды деген сенімдемін. Жиынға келген аға буынның сөзінше Оразбек Сәрсенұлының күйлері басқа туындылардан өзгеше және күрделігімен ерекшеленетін көрінеді. Өнерпаздың шығармалары мұрағатта сақталмай қалғандықтан бүгінгі жұртқа тек жеті күйі жеткен. Сондықтан болашақта тарихи тұлғаның еңбегін толық зерттеу жұмыстары басталмақ. Оразбек Сәрсеновтың күйлерін өзінің қызы Күлайна қазір насихаттау жұмысымен айналысып жатыр, себебі әке жолын қуып. Соның арқасында кішкене хас шығармашылық халыққа кең таныс болып жатыр. Енді болашақта осылай артай насихаттала береді деп ойлаймын. Қымбатты көрермен, бізге келіп жеткен ақпараттар легі осымен тәмам. Кешкі қорытынды жаңалықтарда кездескенше.